Күшті қараймын. Да? Иә. Неге? Ұнайды маған. Қай ұлт жігіт ұнайды? Турки. Кім? Турки. Не себепті түрік, қазақ емес? Просто нравится и всё. Шариғатта жазылған ғой, мұсылман қыздар тек қана мұсылман ұлдарға шығу керек. Егер де басқа ұлт өкілі болса, қарсы емеспін, бірақ именно мұсылман болу керек. Нормально? Нормально. Неге нормально? Неге қазақ емес? Не знаю, просто қарсы емеспін. Жақсы қараймын. Қай ұлтқа? Любой орыс. Орысқа. Американец, испанец, германец. Өзіңіз қазақсыз ба? Метис. Қандай аралас? Орыс, қазақ. Мамам да метис. Кім қазақ? Папам қазақ, мамам орыс. Руың қандай? Албан. Жақсы қараймыз. Жақсы қараймын. Қазақсыз ба? Иә, қазақпын. Қай ұлтқа шыққыңыз келеді? Орыс десең. Не себепті?